Туған жерім Тараз қаласы. Аяқ қолым кейбір кезде мына оң қолым істемей қалады. Біз кішкентай кезімізде тастап кеткен. Мәссаған мына. Қолда тіпті міне. Ең біріншіде жуғанымда не істейтінмін? Желкенетімін. Өтірік айтпай ақ қояйын, желкенетімін. Екі бауырмен де араласпаймын. Басқа ешқандай арманым жоқ. Сәлеметсіздер ме? Толқын осы жерде тұра ма? Қалыңыз қалай? Сіз ба Толқын? Иә, сол бізге хабарласып жүредіңіз. Өзіңізбен тілдесіп кетейік деп келдік. Рұқсат па? Төрт жыл болды осы жерде тұрып атқаныма. Бірақ Калинде тұрып атқаныма 10 жылдан асты. Осы времянкада тұрып атқаным 4 жыл болды. Туған жеріңіз қай жер? Туған жерім Тараз қаласы. Өзім аты жөнім Бетаева Толқын Өмірбек қызы. 86 жылғымын. Шешем қайтыс болып кеткен. Жаңыз басты анамын. Күйеуіммен ажырасқам. Қанша жыл болды ажырасқандарыңыз? 8 жыл болды. Әкеңіз қайда? Әкем біз кішкентай кезімізде тастап кеткен. Ол кісілермен араласпаймыз біз вообще. Ол кісінің бөлек семьялары бар. Отбасында қанша адамсыздар? Отбасында 3 адам. Өзімнен кейін 2 бауырым бар. Мен үлкен қызбын. Үйдің үлкенісіз ғой? Үйдің үлкенімін. 2 бауырмен де араласпаймын. 2 бауырыңыз Таразда тұра ма? Осы Алматыда тұрады, бірақ араласпаймын. Сонымен нанымда 1-2 сағат көзімді ілсем ілдім, ілмесем. Осы немді пісірім. Азанда. Осын пісіріп сағат 9-ға дейін бәрін бітірем де 9-да магазинге кетем. Магазинде сол товарларын қабылдасып, тәтем көмектесіп, менің пирожкимді сатып беріп отыр ғой деп. Қатты шаршайтын кезіңіз бола ма? Болады, шаршайтын кезім. Аяқ қолым кейбір кезде мына оң қолым істемей қалады. Банкеттен келген кезде оң қолым істемей қалады. Кеше банкеттен келдім. Түнгі сағат 3-те келдім банкеттен. Бәленбай тарелка көтеріңіз қолмен жуғада сөз мына қолым үйіп істемей қалады. Балаларыма көрсетпеймін, көз жасымды жылап тұрып, таңғысы картошка ашып тұрам, қолым үйіп тұрады. Әрес қимылдап істеймін. Мен жылағанда маған ешкім ештеңе бермейді. Осы бала шағам арман орындалса екен деп. Өзім оқыған жоқпын, арманым орын. Өзім арманым сол только бала шағама кішкентай тауықтың қорасындай болса да, өзіміздің үй болса екен, біреудің есігінің алдында жәутеңде болса екен деген арманым. Басқа ешқандай арманым жоқ. Балаларыма айтам, жақсы оқыңдаршы, оқуларын жақсы оқыңдаршы, мен сияқты болмаңдаршы деп. Біреудің есігінің алдында, біреудің несін жуғанша өздерің оқып, өздерің. Үмітіңізді ақтап жатыр ма, оқып жатыр ма бәрі? Үмітімді ақтайды. Оқиды, 3 балам да жақсы оқиды. Міне, құрметті бауырлар, бұл кісінің көз жасын көріп тұрып, менің де жанарымда жас тұр. Жүрегім қанжылап тұрған сәт, бар қазақ қамқор болайықшы. Қолдан келгенше осы Толқынға көмектессек, балалар үшін арманы бір баспана дейді. 25 мың дәрен тауып беріп отыр. Шын айтқанда осы пирожкимен 25 мың тауып беремін. Бір ай жинаймын сол 25 мың. Даже нанға, шын айтқанда нанға тиын таппай кетеміз. Үйдің бәрін қопарып, жан-жақта тиындар көреді. Тиын болса неге нанға. Азанда тұрғанда балаларға нанға ақша таппай қалам. Бұл жерде пәтер жалдап тұрасыздар ғой. Қанша төлейсіздер айына? Мына жерге 25 мың төлеймін. Мына үй көгеріп жатыр ма? Бейсі бар ғой? Көгеріп жатыр үй. Көрейікші үйді? Аха, көрсеңіздер болады. Құрметті көрермендер, міне өздеріңіз көріп тұрғандай, Толқын 3 баласы бар, жалғыз басты ана, өмірлік жан-жар тастап кеткен. Міне аядай ғана 2 бөлмеде тұрады. Кіргеннен бастап ыстың иісі мүңкіп тұр. Міне қабырғада да міне барлық ыстың иісі. Сіздерге көрінбей тұрған шығар, көзбен көріңіздер.
көгерген қабырғалардың бәрі. Міне көзбен көріңіздерші. Ана кілем су, мен аяғымнан су өтіп бара жатыр, сыз өтіп отыр аяғымнан. Балаларға обал ғой. Көгерген қарашы. Мәссаған мына полда, тіпті міне ағаш полда жоқ мына жерде. Паркет тұрмақ, ағаш полда жоқ, бетон міне. Мұздай бетонның үстінде мына жылтырақ қағаздарды төсеп, оның үстіне мынандай палас төсеп, оның үстіне мынандай кілем төсеп қойған. Құрметті ағайын, жанашыр жандар, қайырымды адамдар, осы толқынға көмек берсеңіздер. Аяғыңды көтеріп апсың ғой, не yapты сүрмейсің? Суық көте ма? Аяғың суық көте ма, нәскейің? Өткенде аяз қатты болды ғой. Сол кезде жаурадыңдар ма? Қай жерге жатасың сен? Жерге жатасың ба? Ағам диванда жатыр. Әпкем мен мамам жерде жатады. Шоң жерде жатасыңдар, ағаң диванда жатыр. Мәссаған, мына жерде жату мүмкін емес қой, денсаулықтан айырыласың ғой. Ұрсамын да соңынан отырып балаларыма шай ішіп отқанда айтам. Ұл қыз бала емес, ұлға айтам, екі ұлға. Мен қойды әкелерін жамандасам да, әкелерін айқайласам да, сендер әкелерін жек көрмеңдер. Әкенің орны бөлек ол, әкенің қадірін түсініңдер деп. Сөйтіп айтам. Сенбесеңіздер балаларымнан да сұраңыздар. Енді ашуланам, ақша берсе бізге де, бала шағаңа көмектессе, енді 5 теңгеден беріп қояды. Звондап, сол алып берші әке, ананы алып берші деп звондап сұрайды балаларым өздері. Папаңды көріп тұрасың ба? Иә. Келе ма өштеге? Анда-санда келеді. Келіп кетеді, ә? Иә. Ақша бере ма сендерге? 500 теңге береді. 5 теңге беріп қояды, ә? Әркім бір дәрет сындырып кеткен жерде, жаңа әжетхананы жуғанда қорғанатын кездеріңіз бола ма? Соны айтыңызшы. Өзіңіз әжетханада жұмыс істегенде деп айтсаңыз. Мен енді өзім әжетхан басында ең біріншіде жуғанымда не істейтінмін? Желкенетімін. Өтірік айтпай ақ қояйын, желкенетімін. Не дұрыстап отырмайды екен деп сөйтіп сөйлейтін. Кейін бүйтіп қарап отырсам, орада енді ол жамағаттың несі ғой, сырт жақтан да кіріп отырып кетеді, балалар отырып кетеді. Оны кімге жалып жасаймын? Ешкімге айтамайым. Оның айтудың да қажеті жоқ, потому что мен соратын нан жеп отырмын. Өзім адал еңбегіммен жеп отырмын нанымды. Бәріне көндіңіз ғой? Бәріне көндім. Жуып, тазалап кетемін. Қазір желкенбейтінде болдым. Бәрін жуып, жаңа шлеп қағасына дейін жуып кетемін қазір. Енді сіз мына көрермендерімізге өз аузыңыздан айтсаңыз, Каспий голдыңызды менің қандай счетқа ақша аударсын? Каспий голдым жоқ. Черный списоктемін. Каспийде ешқандай жерде счет ашылмайды маған. Мына Казпочтаға жұмысқа кіру үшін де, почтальон болып жұмысқа кіру үшін де зарплатный үшін карточка ашылмай қойды. Сосын жұмысқа кірамай қалдым ояқта да бір 3-4 сағат болсын, газет таратып болсын, бір 5-10 теңге болсын ақша болады ғой деп ойлағам. Сонда кредитті төлей алмағаннан Черный списокке кірдіңіз ғой, ә? Черный списокке кіріп отырмын. Балаларға ашуға болмайды екен? Бар балаларыма да ашылмайды екен. Өзім черныйда болғаннан кейін балаларыма да ашылмайды екен. Өзімдікін төлеп бітіп, содан кейін балаларыма ашылады екен. Енді біздің бағдарламаны көрген мейірімді адамдар, қайырымды жандар сізге қалай ақша аударады енді? Менің жақын жерде өзім сенімді адамым бар, Салтанат деген кісі. Туысқаныңыз ба? Туысқаным емес, соседім болады, жақсы араласамыз. Өзім ағам андай неден көмектесіп тұрады.
газым жоқ болған, газ алып берді өз атынан. Айына 20 мың төлеп тұрам сол кісінің кредитін. Сіздің бір жағыңызға сүйеу болып жүрген адам. Сүйеу болып жүрген адам. Сол кісіге сенемін. Номерін айтыңызшы, мен қазір көрейін Каспий Голдың. 778 778, ары қарай. 367 367 83. Міне. Салтанатты деп шықты. Аха, осы нөмір. Салтанатты деп шықты. Осыған аударады ғой, адамдар. Осыған көмектесем деген кісілер болса, сізге жаны ашып, тіпті армандарыңызға қол жеткізем дейтін біздің арнайы жанашы жандар болса, осы нөмірге аударсаңыздар болады. Міне 778 367 83 Салтанатты деп шықты. Дұрыс қой, осыған аударса. Нөмірі дұрыс, құрметті көрермендер, қайырымды жандар, осы кісіге жандарыңызды ашып, мына Каспий Голдқа ақша аударатын болсаңыздар, астына жазып жерсеңіздер, толқынға деп жазып қойсаңыздар, түсінікті болады бәрі, сондай сообщение жіберіп отырса. Міне, құрметті көрермендер, толқынның бар мәселесін біз сіздерге барынша көрсетуге талпындық. Көмектесем десеңіздер, құрметті қайырымды жандар, Каспий Голды жоқ екен, көршісі ең сенімді адам Салтанаттың Каспий Голдын қалдырдық. Ал өзіне жеке шығып көмектесем десеңіздер, осы бағдарламада төменде біз толқынның өз нөмірін көрсетеміз. Қазақ аналар жыламасын. Біздің берекелі бейсенбі бағдарламасына жазылыңыздар, лайк басыңыздар, және туыстарыңызда, таныстарыңызда дәл осындай мәселелер болса, біздің төмендегі көрсетілген нөмірге хабарласуларыңызды сұраймыз. Аман сау болыңыздар.